Кірдік үйдің ішіне. Осындай тамаша үйдің көрінісі. Мынау санузел. Осындай кіреберіс. Мына жерде толық шкафтарының бәрі жасалынған. Осындай прихожая. Мінекей, сразу сол жағында тамаша жап жарық, мінекей, ас бөлмесі. Керемет дизайн үйдің, мына полностью жиһаздардың бәрі орнатылған. Мынау кладовая. Мына жерде осындай керемет холл. Холлдан енді мынау бірінші этаждың, то есть бірінші санузел. Мінекей, осындай бірінші санузел. Мына жерде бірінші жатын бөлмесі. Осындай керемет сырты. Ал мынау зал бөлмесі. Осындай керемет жап жарық үйдің ішінде жүрміз. Мінекей, осындай сырттан кірген кезде ас бөлме, котельная и санузел, қазақша бөлме, холл. Мынау тамаша күнделікті зал. Осындай керемет зал бөлмесі, холл, зал. Мінекей, мынау ТВ зона. Ал мына жерде осындай жатын бөлмесі өзінің жеке санузелімен, то есть гардеробная здесь балдарға арналған. Ал мына жерде екінші детская комната, то же самое, өзінің осындай керемет ремонт, өзінің жеке тоже гардеробмен. Екі бөлмедегі өзінің жеке гардеробы болса, мына жерде мастер спальня. Терезесі аулаға қараған мастер спальняның. Бұл жерде өзінің жеке, мінекей, тамаша гардероб и санузел. Мінекей, осындай санузел. Осындай тамаша бір деңгейлі үй, 330 шаршы метрді құрайтын, Нұртас мөлтек ауданында жап жаңа үйді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Бір холл, бір зал, төрт жатын бөлмесі бар. Алдында времянка және баня бар, жағдайы жасалған. Осындай керемет үйді алып үлгеріп қалыңыздар. Егер де осындай үй сату, үй алу қызметін қажет етсеңіздер, Реалти Шымкент парақшасы сіздермен бірге әрдайым. 8775 983 83 номерлеріне хабарласып, осындай заявка қалдырсаңыздар болады. Өйтіп сіздердің де үйлеріңізді түсіріп, реклама қойып беруге дайынбыз. Баршаңызға сәттілік!